Саламатсыздар ма? Фариза Оңғасова, «Қыз сөзі». Көміліп көк теңіздей мұңға жаным, бойыңда кейде менің тұлар ағын. Сыйлаймын сонда дағы өкінішті-ақ өзімнің жігіт болып тумағаным. Қашанда намыссыздың кек-бетеңі, пысықай бала да оны шеттетеді. Жер шұқып інім кейде отырғанда, өзімнің жігіт болып кеп кетеді. Жастық қояды ердің бағын байлап, біразын шынықтырса-ау жалынға айда. Аузына сөзі түскен жігіт үшін отырам намыс қысып, қаным қайнап. Ер десе өз басыңның жыры қалып, жүретін жігіт қайда нұры жарық? Басыма өзім кигім кеп тұрады қалпағын кейбіреудің жұлып алып. Көпір боп жалғасқанмен келешекке жіңішке қыздың жолы, не десек те, тумаппын жаман ер боп, тым құрса жүретін жайдақ мініп көк есекке. Кей ерде өз өзінің үміт солып, бір сүйген шуақта да бұғып тоңып, қыз болып туғаным да артық екен, жүргенше намысы жоқ жігіт болып. Сау болыңыздар.